Осындай кішкентай тасбақаларымыз ойынның негізгі бөлігі. Астыңғы және үстіңгі бөлігін бөлек-бөлек тоқып алуымыз керек. Үстіңгі бөлігін қазір сіздерге тоқып көрсетемін. Содан соң астыңғы бөлігін. Деді. Әртүрлі жіптен екі дәл осы жерін әртүрлі түспен тоқимыз. 2 штуктан ойын ойнап жатқан кезде, сол үшін жұбын табу керек қой. Осылай екеуден тоқып шығамыз. Мен мына жерде артықша жіптерін әлі кескен жоқпын. Қазір бізге үстіңгі бөлігін тоқып көрсетемін. Олада шөлмек іліп аламыз. Столбик іліп шығамыз. Ол үшін крючокқа жіптілеміз. Крючокты шығарып, шығарған соң, тағы да крючокқа жіптіліп, 2 жіптен шығарамыз. Тағы да 2 жіптен. Дәл осылай 12 тоқимыз. Біріншісін тоқып болдық. Енді 11 столбик тоқуымыз керек. Дәл осылай. Тағы да крючокқа жіпті орап, кольцодан жіптіліп шығарып, тағы да крючокқа жіпті орап, 2 жіптен шығарамыз. Тағы да крючокқа жіпті іліп, 2 жіптен шығарып аламыз. Екінші столбигіміз аяқталды. Дәл солай 12 столбик шыққанша жалғастырамыз. Оқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12. Кольцомызды жиырамыз. Осы жіптен тартқан кезде жиырылады. Содан соң жаңа ауада 3 рет ілдік қой, соның 3-шісінен осылай крючокты шығарамыз. Содан соң жіпті іліп, дәл осылай тағы да шығарып аламыз. Дәл осылай шығарастырып, тағы да көрсетейін. Үшінші крючокқа жіпті іліп, екеуін дәл осылай қосып аламыз. Болды. Жақсылап байлап қойсаңыздар. Жақсылап тартып, байлап, тағы да жіптердің арасына крючокпен білдірмей кіргізіп жіберіңіз. Бөлініп кетпейді. Тағы да ауада 3 рет ілеміз. 3 рет көтермесек, қатар дұрыс шықпай қалады. Қисық шығып қалуы мүмкін. Енді әр столбиктен 2 столбик көбейтіп шығамыз. 24 столбик шығу керек. Бірінші столбикті іліп алдық. Дәл осы жерден 2-ші рет ілеміз. Дәл солай барлығынан 2 рет іліп шығамыз. 2 столбик.
Дәл осылай қатарымыздың соңына дейін. Міне 2 рет іліп жүрдім. Барлығынан 2 рет іліп жатырмын. Міне осылай. Екі рет іліп шығамыз. Бірінші қатардың соңында қосып алғанда, екінші қатарда да дәл солай жалғастырамыз, аяқтаймыз. Содан соң ауада 3 рет ілеміз. Тағы да. Енді біз 24 столбиктен 36 столбик шығаруымыз керек. Ол үшін через көбейтіп отырамыз. Ол үшін бірінші столбиктен 1 рет тоқимыз, келесі екінші столбиктен 2 рет іліп аламыз. 2 столбик тоқып аламыз. Столбик накидам әдісі бұл жерде де. Дәл солай қатардың соңына дейін. Бір столбиктен 1 рет аламыз, келесі столбиктен 2 рет ілеміз. Через солай кете береді. Бір столбиктен 1 рет, келесі столбиктен 2 рет іліп көбейтіп аламыз. Дәл солай қатардың соңына дейін жалғасады. Солай бізде 36 столбик шығады. Біздің кіші тасбақамыздың үстіңгі бөлігі осылай аяқталды. Енді біз астыңғы бөлігін тоқуымыз керек. Ол үшін бізге басқа саусағымызға жіпті осылай орап аламыз. Осылай кольцо амигуруmiді алып болған соң ауада 2 рет іліп аламыз крючоктың көмегімен. Содан соң кольцоны айналдыра 6 столбик 5 накида әдісімен тоқып шығамыз. Кольцоны айналдыра. Бірінші қатарымыз осылай аяқталды. Кольцоны тартамыз. Осылай ауада 2 рет ілдік қой, соның екіншісімен осылай соңғы столбикті қосып аламыз. Бірінші қатарымыз аяқталды. Енді екінші қатар ауада 2 рет ілеміз. Содан соң әрқайсынан 2 рет іліп көбейтіп шығамыз. 12 столбик шығу керек. Әрқайсынан 2 рет іліп шығамыз. Санап отырамыз, 12 столбик шығу керек. Қатардың соңында барлығы 12 столбик шығу керек. 12 накид. Содан соң қосып аламыз. Бірінші және соңғы петляларда. Дәл осылай қосып аламыз. Енді бізде 3-ші қатарды тоқуымыз керек. 3-ші қатарда бізде 18 столбик шығады. Ол үшін через 2 рет іліп көбейтіп отырамыз. Бірінші столбиктен, бірінші накидтен 1 рет іліп аламыз. Келесісіне 2 рет, кейінгісінен 1 рет, кейінгісінен 2 рет. Дәл солай через тоқимыз. Қатардың соңына дейін 18 столбик шығады. Сонда бізде 1 рет ілеміз, 2 рет ілеміз, 1 рет ілеміз, 2 рет ілеміз. Дәл солай қатардың соңына дейін тоқимыз. Содан соң қатардың соңында дәл осылай қосып аламыз. Бізде 4-ші қатар 24 столбик шығады. Ауада
Төртінші қатарымызда 24 столбик шығу керек. Ол үшін біз әр үшінші столбиктен көбейтіп отырамыз. 2 ретті оқимыз, көбейтеміз. 2 столбик іліп аламыз, содан соң көбейтеміз. Яғни үшінші столбиктен 2 рет іліп отырамыз. Дәл солай бізде қатардың соңында 24 столбик шығады. Дәл солай қатардың соңына дейін тоқимыз. 24 столбик шығу керек. Санаңыздар. Бізде осымен аяқталды. Бұл осы бізге басқа түспен тоқтық қой. Дәл осылай тағы да екіншісін тоқисыздар. Түстің әртүрлі түстен 2 штуктан тоқимыз. 5-ші қатарда тасбақаның астыңғы бөлігіндегі түспен тоқимыз. 5-ші қатарда ауада 3 рет ілеміз. Бұл жерде біз столбик накидам әдісін қолданамыз. Бізде 36 столбик шығу керек. Ол үшін әр екінші столбиктен 2 рет іліп отырамыз. Әр екінші столбиктен көбейтіп отырамыз. Яғни 1 рет ілеміз, через жаңағыдай ғой. Через 2 рет ілеміз. 1 рет, 2 рет, 1 рет, 2 рет. Дәл солай қатардың соңына дейін. Сонда бізде 36 столбик шығады. Бұл жерде столбик накидам. Яғни шалмалы бағынша әдісі қолданылады. Қатардың соңына дейін тоқимыз. Осы қатармен біздің тасбақамыздың, кішкентай тасбақамыздың астыңғы бөлігі аяқталады. Дәл солай қатарымыздың соңына дейін тоқимыз. Тасбақаның астыңғы бөлігі дайын болды. Енді біз үстіңгі және астыңғы бөлігін біріктіріп шығамыз. Екі жақтың оң жағын осылай келтіріп аламыз. Содан соң астыңғы бөлігінің осылай бір-бірімен біріктіріп тоқимыз. Артықша жіптерін білдірмей, астыңғы жіптерін күршекпен білдірмей бекітіп кесіп тастасаңыздар болады. Артық жіптерін яғни. Біз осылай астыңғы және үстіңгі бөліктерін біріктіреміз. Мұқият қараңыздар. Сіздерге қалай көрсетемін, дәл солай біріктіретін боласыздар. Мұқият қарап үйреніп алыңыздар.
соңына дейін жетпей, соңына кішкене қалған кезде біз тасбақамыздың ішіне осындай наполнительді толтырып алуымыз керек. Мақта, синтепон осындайларды ішіне кіргізіп аласыздар. Кіргізіп алған соң толықтай біріктіріп аяқтаймыз. Осылай біріктірген соң қатарымыз аяқталады. Енді біз бас бөлігін және аяқ бөліктерін тоқимыз. Столбик без накида әдісі қолданылады. Қолданамыз, 3 әдісті де қолданамыз. Бұл қатарды тоқығанда 6 рет столбик без накида әдісін қолданамыз. 6 рет іліп аламыз. 6 рет столбик без накида. Қазақшасы шалмасыз бағанша. Содан соң алты столбикті тоқып болған соң біз аяғын тоқимыз. Ол үшін крючокқа осылай жіпті алып, пол столбик алуымыз керек. Крючокқа жіпті орап аламыз. Содан соң үшеуін бірдесінен крючоктан шығарамыз. Содан кейін 2 рет столбик накидам әдісін қолданамыз. 2 рет ілеміз. Барлығы сол 7-ші столбиктен тоқылады. Осылай 2 столбик накидам әдісін қолданған соң келесі пол столбик тоқимыз. Содан соң аяғы дайын болды. Содан соң тағы да 6 столбик 6 рет іліп аламыз. Тағы да аяғын тоқимыз. 7-ші столбиктен аяғын тоқып аламыз. Дәл осылай 4 рет тоқимыз. Пол столбик алып аламыз. Пол столбик тоқимыз. 2 рет столбик накида. Содан соң тағы да пол столбик. Солай аяқты аяқтаймыз. Әр аяқтың арасы 6 столбик болады. Міне, қарасаңыздар, аяғы шығып келе жатыр. Тағы да 6 столбик іліп аламыз. Содан соң аяғын тоқимыз. Аяғын барлығын бір жерден шығарамыз. Жаңағы пол столбик накидам әдісінің бәрі бір жерден шығады. Тағы да аяғын тоқып жатырмын. 3-ші аяғы пол столбик, 2 рет столбик накидам әдісімен тоқимыз. 2 рет столбик накидам әдісінен кейін пол столбик. Дәл солай аяғы аяқталады. Тағы да 6 столбик тоқимыз. Содан соң аяғы, одан кейінгі бас бөлігі. Бас бөлігін тоқимыз. Оны қазір көрсететін боламын. Бізде біріктірдік қой, қатты қысып біріктірмеңіздер. Қысып біріктіретін болсаңыздар, осылай тоқуға ыңғайсыздық.
4 аяғын тоқып болдық. Енді бізде бас бөлігін тоқимыз. Тағы да 6 столбик тоқып аламыз. Столбик 5 накида. Содан соң бас бөлігін тоқуға өтеміз. Бас бөлігі аяқ бөлігін тоқығаннан сәл өзгерек. 6 столбик тоқып болдық. Енді пол столбик. 7-ші столбиктен пол столбик ілеміз. Содан соң міне пол столбик. Содан соң бір рет столбик накида мәдісі. Тағы да күрчекка жіпті 2 рет ораймыз. Тағы да жаңағы іліп алған жерімізден шығарамыз. Екеуінен шығарып аламыз. Тағы да екеуінен шығарамыз. Күрчекка жіпті орап, тағы екеуінен. Күрчекка жіпті орап, тағы екеуін шығарып аламыз. Солай аяқталады. Тағы да осылай бір рет тоқып аламыз. 7-ші столбиктен ілеміз. Тағы да бұны. Енді келесі столбиктен ілеміз. 7-ші, яғни одан кейінгі 8-ші столбиктен тағы да дәл жаңағыдай күрчекка жіпті 2 рет орап, осылай тоқып аламыз. Содан соң столбик накида мәдісін тоқимыз. Дәл жаңағы тоқыған жерден шығаруымыз керек. Пол столбик аламыз. Содан келесінен енді бұйымымызды аяқтаймыз. Дәл осылай біздің кішігірім тасбақаларымыз аяқталады. Дәл осы тасбақадан 10 штук немесе 12 тоқсаңыздар болады. Түстерін жұп-жұп етіп тоқимыз. Ойынымыздың ең негізгі бөлігі осылай тасбақа болады. Әртүрлі түсінен тоқып аласыздар. Осылай жіпті жақсылап бекітіп, арасына білдірмей кіргізіп жібереміз. Сөгіліп кетпеу үшін жақсылап арасына кіргіземіз. Артықша бөлігін қырқып тастаймыз. Әртүрлі түстен тоқсаңыздар, сары, қара, көк, ақ. Осы түсі өзгеше жерін мен столбик түсі әртүрлі жерін столбик без накида әдісімен тоқыдым. Басқаша тоқса да болады, оны келесі видеода көрсетемін. Осылай әртүрлі етіп тоқимыз. Жұп-жұбымен осылай түстерін сәйкестендіріп табуымыз керек бұл ойында. Осылай 12 штук, 15 штук, 16 штук тоқсаңыздар да болады. Ойын сонымен қызығырақ.